Бұрын әкімшілік заң бұзушылық саналатын отбасындағы ұрып-соғу жағдайлары енді Қылмыстық кодекске енгізілді. Мемлекет басшысы жаңа заң жобасына қол қойды. Енді өзгеріске сәйкес іс қозғау үшін жәбірленушінің арызы қажет емес. Полиция қызметкерлері әлеуметтік желі және ақпарат беттеріне шыққан дәлелге сүйеніп тергеу жүргізе алады. Назерке Тазабаева толықтырсын. Сенат депутаттары осыдан бірер күн бұрын тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты заң жобасын бірауыздан мақұлдаған болатын. Бүгін мемлекет басшысы екі заң жобасына қол қойды. Толықтыруларға сәйкес бұрын әкімшілік құқық бұзушылық болып саналатын денсаулыққа жеңіл не ауыр зардап келтіру деректері Қылмыстық кодексте қарастырылады. Жеңіл зиян келтіру, қасақан зиян келтіру несі әкімшілік жазаға тартылатын тұғын. Яғни ескерту немесе 15 тәулікке дейін қамауға алу деген сияқты жазалар қолданылса, енді бұл қылмысты жауапкершілік болып өзгертілді. Сол ұрып-соғу кәмелетке толмаған балаға қатысты аса қатты кездікпен жасалған болса, онда сол жасаған адамға мысалға бас бостандығынан айыру, яғни 2 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қолданылуы мүмкін. Осылайша денсаулыққа жеңіл не ауыр зардап келтіргендер 3 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Сондай ақ кәмелет жасына толмағандарды зорлағандар немесе өлтіргендер өмір бойы бас бостандығынан айырылады. Балаларға жасалған озбырлық әрекеттері үшін татуласу тәртібі енді қолданылмайды. Тұрғындар аталмыш заңға енгізілген өзгерістерді толыққанды қолдайды. Зорлық-зомбылыққа қарсымын. Ол заңның қолданғанына мен толығымен қолдаймын. Өйткені ондай қылмыс жасаған әр азамат ол заң жүзінде жазалануы тиіс деп есептеймін. Жылына 360 әйелдер қайтыс болады дейді ғой мысалы. Ол да адам, ол да бізбен құқығы бір дейді. Необходимо уделять очень большое. Біздің жастарымыздың лайықты өсіп Қазақстан Республикасының нағыз азаматтары болуы үшін үлкен көңіл бөлу қажет. Сондықтан мен Қазақстан Республикасының бұл заңын қолдаймын. Сонымен бірге суицид жұмсауға итермелегендер үшін де қылмыстық жауапкершілік қарастырылып отыр. Назерке Тазабаева, Тілеуғабыл Саржан, айқын ақпарат.